өмір сүру сынып биология пәні тұқым қуалаушылық пен өзгергіштік заңдылықтары тарауынан жиынтық бағалау тапсырмаларын талдайтын боламыз. Барлығы 20 минут уақыт берілген. Бұл бізде бір жылы 2. Бұл тапсырмадағы талдаудағы тапсырмалардың барлығы сіздерде өз түрінде келуі мүмкін, бірақ жауаптарды әртүрлі түрде жазуға болады. Мен мүмкін болатын бір нұсқасын ұсынатын боламын. Жалпы видеоны қарамас бұрын алдын ала бірден каналға тіркеп қойыңыздар. Өйткені бұл каналдағы барлық видеолар тек тіркелген көрермендерге, яғни бажа-бата жоба материалдар тек тіркелген көрермендер көретіндерге жасалмыз. Бірінші тапсырмаға тоқталайық. Бірінші суретте лавр шие жапырақтарының өзгермелі нұсқақтары жапырақ ұзындығы сан арқылы көрсетілген дейді. Оны вариация қатары деп атайды. Ол варианттардан тұрады. Ал вариант дегеніміз белгілі дамудың жеке көрінісі дейді. Мысалға ең төменгі берілген ең қысқасы бізде 63 және ең ұзыны 137. Яғни осындай сурет берілген, яғни осы сурет арқылы дейді, нұсқа қатарынан жоғары және төменгі цифрлары варианттарының кездесу жиілігін көрсетіңіз дейді. Бұл нұсқасында және бұл нұсқасында лавр шие жапырақтарының вариациялық қатарының статистикалық көрсеткішін анықтап, варианттардың өзгерістерінің қисық сызығын құрыңыз дейді. Енді қисық сызықты мына жерде біз құрып көрсете аламын. Жалпы жазатын болсақ 63 жоғарғы және 137. Так. Төменгі цифрлар варианты деген сапылады. Бұны біз өзіміз, яғни график сыздеген, сондықтан графикті салып, XY осі бойынша осыны сызып салып шықсаңыздар болады. Жалпы, так, енді лавр шие жапырақтарының вариациялық қатарының статистикалық көрсеткішін анықтап, варианттардың өзгерісінің қисық сызығын құрыңыз дейді. Мен мүмкіндігінше осындай бір нұсқаны қалдырып кетемін. Сіздер өздеріңіз қағаздарыңызда толығынан сызасыздар. Екінші сұраққа тоқталайық. Қара қанатты көзінің пішіні домалақ және сұр қанатты сопақ көзді теңіз шыбындарын бір-бірінен будандастырады дейді. Дрозофилада қара түс пен көз пішінінің домалақ болуының доминантты белгі болып табылады. Тиісті генетикалық белгілерді пайдаланып, генетикалық сабаны толықтырыңыз дейді. Ата-анасының фенотиптері, ата-анасының генотипі, гаметалар, ұрпақтың генотипі. Көздерінің домалақ қара қанатты және көз сопақ қанатты. Так. Енді мына жерде сурет түрінде берілген, бұның ішіне жазғанын сондықтан төменге жазып кетемін. Так. Ата-анасының генотипі бізде АА. Так, ББ болады. Және АА ББ болады. Так. Келесі гаметалары А қосу Б. Так, на Х белгісін қолданайық. Міне мынау тұр гемотипі, иә, осыны жазып жатырмын. Түсінікті деп ойлаймын. Және так, келесі ұрпақтың генотипі болады және мына түрде болады. Так, ортасына
Осорын тастап жазып болсақ, енді фенотиптеріне тоқталатын болсақ, қара. Так. Домалық қозғалады. Так. Нөмінді сәлім ғазетінен сондықтан. Их хватит потом крем. Так, келесі. Сор қанат. Думалақ көз болады. Так. Және сопақ көз болады. Осы түрде жасақтай болады. Мұны сіздерге кесе түрілген берілген, сондықтан осы үшін толтырасыздар. Так. Келесі үшінші тапсырма өтеді. Төмендегі екі суреттегі сызбаны қолдана отырып, тапсырма орнынан іздеп, мынандай сурет берілген және нұсқа сұрақ берілген. Бірінші және екінші ұрпақтарды анықтаңыз дейді. Бірінші ұрпақ ақ тауық пен. Және ақ атыш атау. Мына жерде ақ. Сызы екі, ақ сызы. Так, келесі берілген есептегі гендердің әрекеттесу түрін көріңіз. Көрсетіңіз еді. Толық доминантты. Параллельді гендердің өзірі әрекеттесу. Өзірді анықталып толық номинанты болып келеді. Так, жауабыңыз негізде дейді. Так. Қолжан қайда? Аналық белгілері. Аналық белгілерден. Басын болады. Аналық белгілерден. Жеретінде мұрдайды. Так, бұл бізде үшінші тапсырмамыздың жауабы. Төртінші тапсырмамызда өтек. Нұсқасында сүретте бейнеленген хромосома құрылысын өзгеріне байланысты орын алатын мутацияны анықтамақ сипатта беріңіз дейді. Так, бұл жерде мутациялық өзгергіштік гендері. Мені хромосомалар құрылысын өзгеріне байланысты кездесу орын алып, тұқым қуалайтын өзгергіштік деп айтамыз. Геномдық мутация дегеніміз бұл клеткадағы хромосомалар санының өзгеруі және ДНК мөлшерінің, яғни массасының өзгеріне байланысты геномға әсер ететін мутацияларды айтамыз. Мутация дегеніміз жалпы өзгерістер. Олар хромосомалар санының өзгеруімен, яғни организмдегі ДНК мөлшерінің азаюымен немесе көбеюімен көрінген болады.
нұсқасы хромосомалар санының ауытқу мен байланысты адамның хромосомындық ауруларының атауы, кариотипі мен ауру белгілерін сипаттауға арналған кестені толтыр дейді. Так, бұл жерде хромосомдық аурулардың атауы Шершевский, Тернер. Даун синдромның кариотипі. Адам кариотипі. Алты. 46 хромосома. Хромосома. Оданы. Как же это хромосома называется? Так, және үшіншіде аурудың белгілері бұл бізде Клайнфельдтер синдром бойынша. Клайнфельдтер синдромы бұл хукариотипінде. Мүше әйел жыныстық хромосоманы. Так, хромосома. Генетика, талапы генетикалы. Так, төртінші Эдвардс синдромы, соның кариотипін жазуымыз керек. Аурудың себептері бұл жерде зигота кариотипінде, кариотипінде осынша 8-ші хромосоманы болуы. Так, және 5-ші тапсырмада Потау синдромы дейді. 6-ші адам 13-ші хромосоманың болуы. Және осы аурудың белгілерін атауымыз керек. Потау синдромы бар балалар дене салмағы нормадан төмен болады. Яғни нормасы 2,5 кг болса, содан төмен туатын балаларды біз Потау синдромы бар деп айтамыз. Так, оларда орташа микроцефалия. Так, орталық жүйке жүйесінің әртүрлі бөлім. Көз саңылары. Және қабақтың бұлдырауы. Так. Сонымен қатар
ұрлатып кете ғой. Кейінгізі деформацияланған жүрекшелер. Синдромның ауруының белгілерін бітіретін признактар деп айтсақ болады. Бүгінге осымен аяқталды. Жалпы барлығы бізде 5 тапсырма берілген. Барлық тапсырмалар бойынша толық жауап беріп қарастырды.